Экономикалық тергеп тексеру департаменті агрокешен саласында қазына қаражатын жымқыру фактісін әшкере етті. Облыста ұйымдасқан қылмыстық топ мемлекетке 3 миллиард теңге көлемінде залал келтірілген. 5 ай ішінде осыған ұқсас 100 қылмыстық іс тіркеліп отыр. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте мәлім етілді. Субсидияны заңсыз бөлу, салық төлеуден жалтару, заңсыз кәсіпкерлік қызмет, қылмыстық жолмен қол жеткізген мүлікті заңдастыру, лауазымды тұлғаларға пара беріп, жалған құжат жасау. Биф экспорт групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қатысты бірден осындай 6 факты бойынша қылмыстық іс қозғалды. Мемлекетке келтірілген шығын көлемі 3 миллиард теңгеге бағаланып отыр. Серіктестік ұзақ уақыттан бері Қазақстан Республикасы агроөнеркәсіп кешенін дамыту ұлттық жобасын іске асыру шеңберінде мемлекет бөлген бюджет қаражатын субсидиялар ретінде ұрлаумен айналысып келген. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру барысында 107 миллион теңге өтелді. Сондай құны 3,1 миллиард теңге болатын мүлкі бұғатталды. Жалпы алғанда қылмыстық іске 49 адам тартылып жатыр. Олардың 13-ші ұйымдасқан қылмыстық топтың мүшелері. Сондай-ақ осы іс бойынша Қостанай, Ақтөбе, Солтүстік Қазақстан, Павлодар және Батыс Қазақстан облыстарының 30 шаруа қожалығының басшылары күдікке ілініп отыр. Қазіргі күні тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру шеңберінде Қостанай облысы ауыл шаруашылығы басқармасының 3-ші лауазымды тұлғасына қаражат жымқыруға көмек көрсету және паралы айыбы тағылған. 7 ветеринарға құжаттарды қолдан жасау, ақпараттық жүйеге жалған ақпарат енгізу, сондай-ақ паралы дерек анықталды. Экономикалық тергеу қызметі көлік құралдарын тіркеу үшін міндетті алымдарды төлеуден жалтарғандары да әшкере етті. Мәселен, биыл мемлекетке 591 миллион теңге мөлшерде залал келтірілген 83 ауыр жүк көлігі анықталды. Олар бастапқы тіркелген үшін алым төлемей, көлікті есепке заңсыз қойған. Қазіргі кезде сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Гүлсезім Шоқанқызы, Қостанай телеарнасы.